Саласы жемқорлыққа белшесінен батып кеткен. Қаланың бас ұстазы бұл мәселеге алаңдап отыр сөзсіз. Бірақ қандай шешім ұсынады? Неге 80 мың айлық алатын есепші бухгалтер миллиондармен жұмыс істейді? Алтын көрсе періште жолдан таяды емес пе? Бұл өзекті мәселе сыбайлас жемқорлыққа қарсы комиссия отырысында талқыланды. Комиссия отырысын төраға Шымкент қаласы әкімінің бірінші орынбасар Қуаныш Асылов жүргізіп отырды. Оның айтуынша, бұл отырыстың орны бөлек, себебі еліміздің ең қанталап тұрған тұсы осы жемқорлық. Қарсы іс-қимыл жөніндегі ведомствоаралық комиссия мәжілісін отырысын өткізуге жиналып отырмыз. Антикордың жұмыс істеу бағыты өзгеріп жатыр. Президенттің тапсырмасы бойынша енді олар шамадан тыс арифметикалық статистикаға бой алдырмайды. Негізгі жұмыс көзге көрініп қолға ұсталу керек, әсіресе алдын алу маңызды. Агенттіктің негізгі қызметі жемқорларды жаппай түрмеге жаба беру емес, алдын алу болмақ. Біздің негізгі өңіріміздің тұрғындарына ең бастысы оларға керегі қауіпсіз қала, таза қала, сапалы медицина мен сапалы білім керек деп ойлаймын. Сол себепті ең біздің негізгі мақсатымыз қазір уақытта сыбайлас жемқорлықты ашу емес, қылмыстық жауапкершілікке тарту емес, қылмыстық жауапкершілікке жол бермеу болып табылады. Сол себептен біздің негізгі бағытымыз қазір уақытта ол превентивтік профилактикалық жұмыс деп айтып келеді. Ол тілде ол жұмысты түсінбеген лауазым тұлғалармен ондай қылмыстық кодекстің тілімен сөйлесіп жатқанымызды бәріңізге жеткізгім келеді. Отырыстағы негізгі мәселе Шымкент қаласындағы білім саласының жұмысы коррупциялық тәуекелдері. Баяндама оқыған Жанат Тәжиева біраз мәселенің басын ашып берді. Білім басқармасының тарапынан арнайы тәуекелдердің, жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдау жүргізілген болатын. Осы Шымкент қаласындағы өзіміздің департаменттегі сыбайлас жемқорлыққа тәуекелдеріне сыртқы талдауы агенттіктің тарапынан осы қаңтар айынан бастап жүргізіліп келе жатқан болатын. Проблеманың шешімі көп, соның бірі толық цифрландыру. Ешқандай адамның қатысуы болмайтында жағдай жасау. Бас ұстаз бухгалтердің қаржы жымқыру фактісіне тоқталды. Айтуынша, бір мекеменің ақшасын басқарып отырған адамның жалақысы 80 мың теңгедей. Маман жалғыз болғандықтан абсолютті тәуелсіз болып кетеді екен. Лаура Сарманай, Бекбек Бау, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.